Нұрсұлтандағы сол жағалаудың бір бөлігінде қосалқы станцияда апат болып, жарық пен жылудың берілмей қалуына орай әлеуметтік желілердегі елдің жазбаларын оқыдық. Ащы күлкі туғызады. Әрі күлкі, әрі түрпі айдарына дөп келеді. Ал маман біраз нәрсе айтып берді. Берді үлкен заңбұзушылыққа жол берілген, себебі подстанцияға келетін кабельдер екі жақтан келу керек, бір неде жатпау керек кабельдік арнада. Бұл жерде екеуінде бір колодецке салған, сол себепті екі кабельде істен шығып отыр. Ал егер ана жаңағы ереженің орындағанда екі жақтан келгенде ешқандай да свет сөндіру мәселесі туындамас еді деп ойлаймын. Астана РЕК пен Тегусловияны сол кісілер береді. Сол кісілерге проектін алып барғанда солар бірінші келісім беріледі, егер дұрыс болмаса дұрыстатады. Екінші қабылдап алатында қойылып жатқан кезде тексеретін сол кісілер. Ең болмаса екі кабельдің ортасына бір жылу өтпейтіндей не қою керек еді, қабырға қою керек еді. Бөліп онда да болатын еді, өйткені жылу анаған бармайды, от келесі кабельге өтпейтін еді. Бұл онда қоймаған бұлар ол жерге. Екіншіден госэнергонадзор деген мекеме бар, ол да сол қабылдауға қатысады. Сол кезде ол да тексерілуі тиіс еді, көру керек еді. Өкінішке орай оның бәрі қаралмаған. Жаңағы көз қысты бармақ басты дегенмен қабылдай салған ғой. Бұның түбі негізі жемқорлық қой. Бәрін асығып салады, мен түсінбеймін. Қайқа асығып барады, неге асығып жатқанын соны түсінбеймін. Мына Түркістан қаласына салып жатыр енді, онда да қарап жатырық қазір. Сол асығыс түнімен жұмыс істеу, ол кімге керек, не үшін керек, қай жақтан қалып жатыр, мен соны түсінбеймін. Негізі мынау шетелде, Дубайда не қарағанда таң қаласың, неге сөйтіп бізді салмайды? Олар да біз сияқты адам деп ойлаймын. Неге олар сияқты жақсы күшті қылып салмайды, асықпай, сапалы қылып салмайды, соны түсінбеймін.